Үйіңізге игілік, балы бізім телеқараушылар. Сосы ертеңгі шақты біз тек игі хабарлармен басламыз келеді. Яңларда Икон халық ауылының орта мектебінің оқушылары, Қарлығаш деп аталған яс тележурналистлердің кружогының елшілері Москвада, ВДНХ-да Россия деп аталған икон көрсетуді қатнасып кетілер. Олардың етекшілері бізім қалемдасымыз, іс елдасымыз Қарашай-Черкес Республикадың сыйлы журналисті Алимат Матакаева. Сосы балалар Москвада қайтып өзін көрсеткенлері ақында біз сізді қарама шақырамыз. Қарлығаш деп аталған яс тележурналистердің көбі Қалмұрза Кумуков атлы орта мектебінде 2 ел әрекетлейді. Сосы заманның ішінде балалар көп затқа үйренгендер. Не десе, тележурналистикадың сұлыбына оларды бізім іс елдасымыз Қарашай-Черкес Республикадың сыйлы журналисті Алимат Матакаева үйретеді. Түнеуінлерді республикадың көп мектеплерінің арасынан сайлап, бізім балалар ВДНХ-да ұзатан Россия деп аталған халқылар ара көрсетуге айырғанлар. Бұл биік амаламада Россиядың еңді сыйлы майданында ортақшылық еткенлері балалардың көңілерін бек көтерді, яңы етімсілерге ұмтылысларын беркітті. Біз анда барғамыз бізді сайлағанлар, біз анда икон мастер-класс көргізкеміз. Біз анда бек көп адамдарға ярдам еткеміз. Біз анда көргеміз басқа республикадың майданларын. Бізге бек ярады. Бізде бар көп рубрикаларымыз. Тұздам, айту тақпақлар, масқара. Масқара. Біз онда көп затқа үйренеміз, басқаларға да соны көрсетеміз. Материал қайтып иясыз? Өзің көрсетек затларыңызды қайтып иясыз? Біз мектепте соғамыз, соны монтировать етіп көрсетеміз. Қарлығаш күбінің етекшісі Алимат Магомедовна Матакаева бай сұлыбы болған телерадио журналист. Ол өзі білген көп затларымен аямай тәрбиеленушыларымен бөліседі. Москвада болған күндер ақында ол да жоғары көңілімен хабарлайды. Мына іске мен үлкен сенім етемін. Неге десең, мен алдында айтып отырғанмын, ешбір жыл артта сосы мектептің, мен туған ауылымдағы үлкен мектептің директоры Фатима Теміржановна Онаржева сондай бір немен келді маған сөзбен. Сосында телевидение ашпаға, сосындай қайдан радио ашпаға балаларды ноғай тілінде сөйлеп, үйреніп, өздерді сол берулерді ноғай тілінде жүргізбек едім. Мен оны бек икон мақұл көрдім, икон сенімлік етемін. Не десең, өзіңіз білесіз, сөйлеу икон сұрау болып тұрады, бізді тілдің сұрауы, тіліміз үйіліп барады. Бөтенді тынышсызландырады ағаны ауылларда, балалар ноғайша бек осал сөйлейді ағаны. Сонан себеп мен толық күшімен кірістім деп айтпа ойлақ, сосы құлыққа, өзімге де құлық ярайды, өзім білген құлығым. Балалар мен құлық өтпей, бөтенде бек әлемет, ол бір яңы тынысы, яңы күш беретін бор балалар. Не десем, балалардың көре сөзіңіз, көздері янадылар, құлық өткілер келеділер, сосы істі бардырмаға сүйеділер, олар бек икон жауаптылықпен қарайдылар сосы құлыққа. Балалардан да басқа ата-аналар да ар-ұяттылық демеу өтеділер. Неге десең, бірінші шеретте бұл студияның әрекет дегенің мәнесі ол тілді сақлау. Екінші шеретте адам қатынап біледі, адам сөйлеп біледі, адам өзін жүргізіп біледі, сөйлеп үйренеді дегендей. Үшіншісі ол яшауда керекпеге бөлақ кеспіді сайламаға да ярдам етеді. Бала өзін сынап қарайды, болымлығын түрлі яғынан. Сайлаған заманда бүгінгі күнде ноғай туған тілде сөйлеп білетаған журналистлер, жазып білетаған журналистлер бек керекті. Яшау талаплайды, көреміз өзіміз, бек керек, кадрлар бізге керек, кадрлар кетіспейді. Былайда мына кішкі балалар, өсіп келетаған балаларды сол кеспідің ярасықлығын, сол кеспідің мәнелігін, сол кеспі тек өзіңге пайдалығы ту, халыққа да келетаған пайдасын көрсетпеге біздің бас борышымыз болдым балалар, соны бегар өтіп ойланаман, сол борышпан олар толысынша нетпей болдылар, өздерін көрсетпей болдылар, толтырадылар борышты. Москва барғаныңыз ақында да балалар өзін шайттылар. Сенің хабарласаң екен. Қайтып сізді сайладылар, қайдай әзірлік көрдіңіз, қайдай әрекетті сонда Москвада көрсеттіңіз.
Әдеттегінше бізде бұл отағанынша әзірлік бек қысқа бұл жалдың ішінде болма керек, әзірлеме келеді видеороликті, ем біздің директорымыз оны тез-тез етейіңіз, келіңіз қаряқ, мен сізге сенеймен, балаларға сенеймен, әруті өзілерін көрсетелдер етік дегенде етіп басладық, біз Руслан Текелевті шақырды, қолды соқты, өзіміздің соққан кадрларымыз да бар еді ішінде, ем сөйтіп сөзлерін әр язып, өзіміздің бір Мадеенде өзіміздің бір кішкенеке бір неше бір тақиқан ішінде біз сол затты толтырып, соны игердік, сайладылар, балаларды яраттылар. Балалар өзлерін игерлі көрсеттілер, ару өтіп көрсеттілер, өзлерін кеспілі болмықларын деме ойлап көрсеттілер. Ем сөйтіп бізді сайладылар. Икон, бег икон, қуаныш, ем яуаплық деп санайман, мен неге десең, ВДНХ ол... Өзіңіз аңлайсыз, икон жоғары өлшемде ұзатаған амалама, ол Салай Россиялық форум, ол Салай Россиялық көрсету, ем онда біздің барғанымызда икон мүйіз. Ямағат та халқта сау болсын, ата-аналар да сау болсын, оны естіген заманда бірінші шеретте маға имам кім, Мұрат Хаджи Итляшов тел соқты, алимат естігемен, сөйті баряқ боласыз, ярдам керегім, ярдам етпеге сүйемен дегенде, Ислам Итляшов сау болсын. Әрбір адамда Алик Байрамуков, Мұрат Байисов, мен олардың атларын айтқым келеді, ойдағы Мухадин Итляшов, бары... қолларынан келген, есткен адамлар сол ярдамды етпеге сүйділер, қолларынан келгенші. Азамат Ибрагимович Матакаевке көмі сүреуді білдірім келеді, ол етекші болып, біздің неміздің елшіліктің етекшісі болған еді, Москвада, ВДНХ-да ұзатаған майданда, ол етекші болған, ол жүргізген, бізді қош көріп алды, әлемет етіп бізді көтеріп жүрді, бауырына басты балаларды, асларын, суларын, келіклерін дегендей. Москвадағы біздің ясларымыз Батыр Матакаев болсын, Нияз Аюпов, олар күш салып, Йолда бізді йолығып алып, орамда қалдырмадылар, қай ерде де ноғайлар яшайдылар, болғанда ноғай халқымыз болсын. Икон мүсіреу, икон сау болсын айтықым келеді, барысын еді, ата-аналарға да, барысын еді, бір ауыздан бариатрлар, йолшы, ятрлар, балалар деп, қайдам мұннан, районнан бізге білмендіру белігі не берді, көлік берді. Фатима Теміржанна соны ода қолласып, қолынан келгенше бізді жіберіп, құйып, бар затты да сөйтіп біз халықтың күшімен, өзіміздің ата-аналарының күшлерімен барып келдік. Икона малама болды, алимент етіп көрсеттілер деп мен ойланамын кішкенекей біздің балаларымыз бірде бір қорыққанда етпелер, игерлікпен шыққанда ұяттап шықтылар, мен ойланамын, менің көзімше біздің балалардың онда өздерін көрсеткендер ең де ярқын, ең де көрнекті, сондай өздері айтады, мен мастер-класс сонды болып олысқан деп ойланамын. Балаларым өзінің күшілеріне бек сенеділер, өздерінде олар біледілер, бар затты болақ, енді тұсқыраларға бар яқыз дейділер, енді тұсқыраларды өзіміз көрсетік біз дейділер. Ем қылайда мен айтқым келеді, еңде манелесі сол икон майданда балалар өзінің халқы ақында, халқтың өнері ақында, өзінің туған ноғай район ақында, өздерінің туған міне ауыл, мектеп ақында икон ерді, икон майданда толысынша хабарламаға амал таптылар. Яс стилі журналистлер әрдайымда яңы хабарлар іздеп, яңы адамдармен жолығып тұрмаға керекілер. Түнөңлерді олардың мектебінде Қарашай Шеркеш Республиканың башысы Рашид Темрезов болып, мектептің директоры Фатима Теміржанна Унаджеваман бірге Россия Федерациядың президенті Владимир Путин озғарған видеоконференцияда қатынасқан. Сол оқ уақытта Наиля Баисова Рашид Борисбевичтен интервью алған. Міні сосында егерлі, ем ақылы балалар белкі бірнеше елден біздің телевидениеге қолық етпей келерлер. Еркін Юрт ауылының орта мектебінде патриотлық тәрбиелауға икон ес беріледі. Міні күнлерді әскершілер СВО-да қатнасып ауылдың балаларыманда елғадылар. Фатима Ахмедовна Нуралиева Еркінгерт ауылының орта мектебінде 40 елден артық заманды құлық етеді. Өзінің 3-ші классыларының оқушыларымен бірге ол СВО-ды қатнасатыған бізім әскершілеріміз Муса М. Солтан Естуғановлармен елғыс озғарған. Бұ яслардың Фатима Ахмедовна өзі де 1-ші оқытушылары болған. Сол амалама қалай озғаны ақында Фатима Ахмедовна өзі хабарлайды. Біздің мектепте патриотлық тәрбиелауға бек икон ес беріледі. Ем өзі елдада февраль айында сол патриоттық айы болады бізде. Сонаға келістіріп, біз Украинада қауғада
болған біздің ердесілеріміз, біздің мектептің оқушыларын шақырдық. Олардың бірісі Истуғанов Муса. Уже екінші кере яраланып келген үйіне. Ол сол ярасы біткелері үйде госпитальден шығып үйге келген еді. А екіншісі, ол да Истуғанов Султан, оны отпуске жіберген еділер. Соларды біз тілеп балаларман растырдық. Бек қызықлы бол озды, ол неміз? Амаламыз. Балалар бек қызықлы сұраулар берді оларға. Яслар да бек ару етіп оларға яуаплар берді. Бек үктімсіміз біз сондай оқушылар біздің мектептен шыққан. А Султанды мен өзім оқытқаман, менің оқушым заман тауып бізге қайтселер келділер. Султан басынан бізге келмеге де бек сөз қатып бере алмады. Неге десе, онымен бірге қауада оған ясты әкеледілер үлгін еді. Елдасы соны көмеге барақпан деп, егерде ет салсам, келдірмен деді. Ну, келді, сау болсын. Яслар көңілері де бек ару. Ем айт, ну, біз еңгекпіз деділер бізге. Тез арадан құтылақ деділер қауға. Біз соларға бек инанамыз. И алдын тілейміз. Со қауға құтылсын. Со ясларымыз үйгі сау саламат болып қайтсын деп. Бек икон мүсіреу береміз біз оларға. Бізім үшін олар яшауларын қызғанмай, сөйлі қауғада үйретағанларына. Бізім яшауымыз ару болсын деп. Мына өсе тұрған балаларға да бек икон көрім ол. Сөйлі айтылады балалар, басқа балалар деп айтылады. Ну, турасы да бар, неге десе, бек еңгіл яшауда өз көн сөйлігі балдар, міне өседілер. Ем, мұнадай қиын заман кейін заманда біздің оқушыларымыз егітіклерін көрсетеділер. Ем, сонаға бек сүйінеміз, міне өзім ақ еруіммен сүйінемен, менде бір еруім қиланатан еді. Біздің балалар, сөйлігі балалар қайдегі олар, қиын яшау көрселер, қайтерлер деп. Ну, міне қиынлық кейін заманда біздің яс-яс-ясларымыз, балаларымыз сонда кеттілер. Яшауымызға не береділер. Кішке өсе тұрғандарға үлгі береділер. Бізге икон мұрат береділер. Алдыңы яшауымыз еуінінде ару көлақты. Бұл оқу елдің басынан әрбір мектепті яңы үс орны ашылған. Ол директордың насихатшысы деп аталады, ем патриотлық тәрбиелауға ес беруге аталған. Икон халық ауылының орта мектебінің директорының насихатшысы Оксана Найманова ақында яс болса да бас деп айтпа болайық. Не десе, сосы яс қыз өзінің құлығына икон ес береді. Оксана Альбековна, мен сізді құтлаймын, мені яңы, яңыртылған мектепте, яңы құлық, мені оқытушының, мектептің басшысының насихатшысы, советниктен насихат беретін, кеңес беретін адам. Сен өзің қайтып ойлайсың, сен құлың бас мәнесі не деді? Мен бұйыл яңғы құлыққа шықтым, яңғы кеспіге советник директора по воспитанию и взаимодействию с детскими общественными объединениями деп ұзынша болып айтылады. Қысқасынан айтсаң, менің құлығым балалардың амаллама, ақыр түрлі амалламалар озғармаға беріледі. Әрбір айда да бізде өзіміздің планымыз бар, өзіміздің қайдай амаллама озғарма керегіміз келеді бізге. Мен балаларман түрлі-түрлі амаллар озғараман. Онадан басқа бізім мектепте
бек икон байрам озды. Арлиата России деген балалардың бірінші кішкі балалар біріншіден баслап 4-ші класқа ши көтересі де Арлиата России деген бірігуге аше қосылдылар. Икон байрам етіп мектепіміздің алдында қаладан да шақырып, ауылымыздан да, районнан да қонақларды шақырып озғардық. Бас манесі Арлиата России деген бірігудің манесі ол болады саулай класларда кружоклар озғарамыз біз. Каждый оқытушы озғарады кружоклар. Онадан да басқа оларда Арлиата России дегенде 7 түрлі трек бар. 7 түрлі тректі балалар ар емада озадылар бізбен бірге. Мен өзім 2-ші класта сол кружокты озғараман. Балаларға бек ярайды. Арленок лидер деген бір тректі уже біз құтылдық. 2-ші трекке көшеміз міне сөйлі. Балалармен түрлі ойынлар ойнаймыз. Онадан басқа кружок внеурочное занятие дегенде обычный уроктай болмай, басқа болып озғарамыз. Міне, сенің құлығыңда қалай ойлайсың, еңді мәнерісі не деді? Міне, сен бірінші болып сосы құлыққа шыққасың, елбетті сақ қиын болатан болыр, не десе, бәр затты да яңыдан үйренмей керек. Яңыдан үйренмей біраз қиын болады, ше уже үйренемен ақыртынан ең манелі болып бізім мектепте школ ашылғаннан үстін мектепіміз Центр детских инициатив деген, міне мына біз сөйлі отыратаған еріміз ашылған. Былайда балалармен амалламар озғармаға бек еңіл болады, ару болады, өзіде ярасық, саулай затта бар. Яраймаш балаларға? Балаларға ярайды. Надың алдында біз қауғадағыларға окопный свечалар еттік балалармен. Юнармейцілер деп айтылады о балалар. 8-ші кластағы оқытушылармен бірге со свечады міне-міне отыратан ерімізде озғардық. Балалар... Ебересіз сонда? Аше, оны ебереміз. Аняққа уже ебереміз. Бізге айттылар етпеге керек деп. Арбір мектеп сау районнан да, қаладан да көтересіде қосылған. О акцияға көтеремізді еткеміз. Аш, не қадыр еттіңіз? Онау еткеміз. Бізі мектептен онау еткеміз. Басқа мектеплерді қатнасадылар? Басқа мектеплерді қатнасадылар. Біз советниклері сау райондағы бір-бірлерімізбен қатнасамыз. Бір-бірлеріміздің еткен құлықларымызды көреміз. Сөйле телеграм канал, контакта, көтерегерде де бізім құлығымыз көрінеді. Балалар өзлері мені өз яғынан қайтып өзлерін көрсетеділер. Олардың әр бірісінің өзінің бір өнері болады. Бір затқа тартыладылар. Сен қайтып оларды білесің, қайтып танысың. Мен де, өзім де, мектепімде, мен на должностьқа келмей тұрып та, өзімде актив школы деген балалар бар. Каждый кластан, әр бір кластан да балалар бар. Міне со балалар, міне сөйле отыратан балаларымыз. Ор қатнасадылар. Орға ярайды. Онадан басқа да арбір класта мен өзім амалламаларымды озғараман, но кенемде менде өзімде активім бар. Ене со активім менім, біз мына активпен өзіміздің балаларымын арбір кластан бір бала школдың дисциплинасын, киетан, киімлерін, нелерін қарап, емадың соңында жиылып, бірге отчет етеміз. Каждый понедельник бізде линейка озғарылады. О көтере мектеплерде де бар сол линейкада балаларды ару оқуыман, ару киімімен отличаться еткен балаларды
корона, символический корона этап эттерткеміз, соны арбір классқа береміз. Қайсы класс ару боса, со классқа береміз. О коронады да бізде мында 3D моделирование деген кружок бар. Со кружокта балалар өзлер еткенлер. Сен өзің сосы ауылда туған боларсың, қайырды оқығасың? Өзім на ауылда туғаман, на ауылда яшайман, на мектепте оқығаман. Онан соң мектептің сен незат құтылғасың? Мен педагогический колледжді құтылғаман, онадан соң институтты Карачаевскте құтылғаман. Мен оқу елларын саға не зат берділер, не зат қайыр өттілер? Оқу елларын маға десе бек көп зат бергенлер, бізде де, біз оқитан заматында да урокларымыз бек ару озғарыла таған еді. Оқытушылар бек янларын ауырып, ару өтіп урокларын бергенлер. Мен соғырға көреп, соғырға қарап, өзім оқытушы болақпан деп сайлағаман, ем өзім барғым келіп оқытушы кеспісіне барғаман. Міні бүгінгі балаларға не зат еурар едің, олар яшауы қайтып қарамаға керекілер. Әлбетте, сенің құлығың бас мәнесі солсы балаларды, солсы яшауға үйрету. Балаларға мен заттілегім келеді ең басынан беріп өзлерінің қайдай кеспіге барғылары келет ағаның өзлері барып, мына мектепте оқытатанын, оқытушыларын да өзлерінің күшлерін аңлап, самый главный икон кластағы балларға ару өтіп экзаменлерді беріп, оқуларына түсіп, яшаулары ару болғандай сағынамын. Бағыл қараушылар, сонымен бізім ертеңгі көрсетуіміз соңына келді. Мен де сізмен аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз.